Today, we will learn to answer the question, How old are you? Сәлем, бүгінгі сабақта біз балалар, сен неше жастасың деген сұраққа жауап беретін боламыз. Және де, сабаққа байланысты жаңа сөздерді үйренетін боламыз. First of all, look at this picture. Бұл жерде берілген суретке қараймыз. Бұл екі бала бір-бірінен сұрап тұр екен. Hello, how old are you? Сәлем, сен неше жастасың? Деп мына қыз бала ұл баладан сұрап тұр екен. Оған ұл бала не деп жауап берді екен? Бірге оқып көрейік. Hello, I am 8 and how old are you? Сәлем, мен 8 демін, мен 8 жастамын дейді. Енді сенің неше жастасың деп бұл қыздан сұрап тұр екен. I'm 8 too. Мен де 8 жастамын деп жауап беріпті. Сонда біз how old are you? Сен неше жастасың деген кезде, сұрақ қойған кезде оған жауапты I'm, яғни мен деп одан кейін ары қарай өзіміздің неше екенімізді санмен жауап береді екенбіз. Well done. Next, look at this new words. Енді балалар бұл жерде берілген жаңа сөздерге қараймыз. Бірінші бізде pencil case. Пенал деген аударылады, пенал деп аударылады екен ағылшын тілінде pencil case. Бұл жерде жақшаның ішінде мына сөздердің қалай оқылуы жазылған. Pencil case. Next. Pencil қарындаш оқылуы жазылған pencil. Pen қалам сап. Pen. Ruler сызғыш. Ruler. School bag сөмке. School bag. Then book кітап. Book. Бұл жаңа сөздерді балалар біз есімізге сақтап, жаттап алуға тырысамыз, иә? Pencil case, pencil, pen, ruler, school bag and book. Very good. Now, your task is to draw then color. Енді балалар сендердің тапсырмаларың суретін сал және боя. First of all, look at this example. Ең алдымен бұл жерде берілген мысалға қараймыз. Бұл жерде біз ненің суретін көріп тұрмыз. Yes, this is a pencil case. Yeah, бұл бізде пенал екен. Біз алдыңғы сабақта естерінде болса, түстерді өткен болатынбыз. Бұл бізде қандай түсті? Жасыл, ағылшын тілінде green болады екен. Green pencil case. Жасыл түсті пенал. Сендерге мысалда жазылып тұр екен. Draw green pencil case. Көк түсті пенал суретін сал. Бұл жерде мысалда сендерге соның суретін сал деп тұр. Және де жасыл түсті пенал тұр екен. Енді астында қарайық. Сендерге балалар үш тапсырма берілген. Draw pink pencil. Pink деген қандай түседі есімізге түсіреміз. Pencil деген біз жаңа өттік. Бізде қалай аударылады? Қарап, есімізге түсіріп, суретін саламыз дәптерге. Next, draw red book. Draw yellow school bag. Осы сөздерді дұрыстап оқып, түстерін есімізге түсіріп, мына заттарды салу керекпіз. Дәптерге әдемі қылып салып, фотоға түсіріп, маған жіберіндер. So, goodbye and good luck. Сау бол және сәттілік!